елімізде бала қауіпсіздігі сақталып отыр ба соңғы күнде шыққан ақпараттарға сәйкес балалардың қауіпсіздігін қамту мәселесі қоғамда сұрақ тудырып отыр жамбыл өңірінде жаңа туған сәбиді сатып жіберді деген күдіккелінген келінген дәрігерлердің мәселесі атырауда сәбиге хиджама жасаған емшінің әрекеті қоғамда қызу талқыланып жатыр осыған орай денсаулық сақтау министрі ажар ғиният өз пікірін білдірген еді өздеріңізге мәлім жамбыл облысы полиция департаментінің қызметкерлері қаңтардың 12 екісі күні тараз қаласы прокуратурасымен бірлесіп жүргізген арнайы іс шара барысында жаңа туған баланы сату дерегін анықтағанды нәрестені акушерлер бір миллион теңгеге сатпақ болған қазір күдіктілер қамауда отыр олар босанған әйел баласынан бас тартатынын есіп сәбиді делдал арқылы асырап алғысы келетін адамға сатуға келіскен көрінеді бұл іске қатысы бар басқа тұлғалар анықталып жатыр әлгі дәрігерлер 9 жылдан 12 жылға дейін сотталуы мүмкін сәби қазір балалар үйін ал қол астындағылары бала саудасымен айналысып жатқанда денсаулық сақтау министрі қандай шара қолданады екен по моему вот пять лет тому назад ну вот такие у нас случаи были мұндай жағдайлар бізде шамамен 5 жыл бұрын болған кейін барлық перинаталдық орталық пен перзентханаға бейнебақылау орнаттық баладан бас тартқан аналармен жұмыс істейтін психологтарды қабылдадық осындай мақсатты жұмыстар жүргіздік егжей тегжейін білмеймін бұқаралы ақпарат құралдарының мәліметінше әйел өзі туған баласымен бірге шығарылған ал бұл жағдайдың барлығы жалдамалы пәтерде болған осы оқиғадан соң елдің түкпір түкпірінде барлық медицина қызметкерлерімен қайтадан жұмыс жүргіземіз министрдің айтуынша еліміздегі перзентханаларда бақылау толық орнатылған сонымен қатар басшылар перзентханада не болып жатқанын бақылайды деп сендірді ал атырауда жаңа туған нәрестенің бетін тіліп хиджама жасаған емшінің әрекеті де қоғамда қызу талқыланды әлеуметтік желіде сәбидің маңдайын тіліп қан шығарып жатқан видео тарады онда емшінің хиджама жасап жатқанын көруге болады емшінің әрекеті желі қолданушыларының ашуын тудырды балаға зақым келді деп жазып жатты министр жалпы хиджама жасау емі лицензияланбаған деп отыр Нетрадиционная медицина ә, занимаются люди менің айтарым адамдар баламалы медицинамен көп айналысады дәстүрлі емес медицинамен айналысатындар лицензия алуға жет және тек лицензияланған қызмет түрін көрсету керек бүгінде лицензияланған медициналық көмек түрлеріне хиджама жатпайды сондықтан комитет бұл директі анықтап жатыр тексеру жүргізеді алдағы уақытта бұл мәселелерді бақылауға аламыз айта кету керек атырауда баланың бетін тіліп емдеген туралы ақпарат бұған дейін не молчи қорның қорының парақшасында пайда болды қор өкілдерінің айтуынша емдік шара хиджама орталығында жүргізілген баланың маңдайын тіліп ем жасап жатқан емші өзінің видеосының астында сәби қой ауруын қию деп жазған әселім қалкен ахмедияр ілиясов тк қырық екі астанадан